Ал бүгін мынау Рамазан ағасы. Қыта. Рабия 5 жас дейді. Рабияның туған күніне тосын сый. Давай, кеттік. Ha? Болды, кір. Ал бүгін біздің Рабикоштың туған күні. Бүгін біздің Рабикоштың туған күні. Бүгін біздің Рабикоштың туған күні. Бүгін біздің Рабикош. Үрле. Қос, қос, қос. Өлең қосшы. Өлең қос. Болды, болды. Кел, кел. Өзім тудым әбиді, өзім. Бар, тәтеге бар. Тәтесі әби 5-ке толып жатыр. Рабия 5 жас дейді. Мә, мынаны қара, мынаны қара. Үрді ма, кім үрді ма? Әби үрді. Ау. Жездеге. Қарасайшы, жездеге бар. Бақаяға отыр депті ғой, туған күні. Бар, бар, бақаяғаңа бар. Әлі Аслан аға тортымен алып кетсейші, жолда шай ішесіңдер. Рабияны қос. Өзім дорожный сумкаға салып, тортын коробкаға салып. Музыкаларың қайда? Ойбай, ай, менің қызыма қосыңдар музыканы дейсің, алып тастаңдар. Биле, әшкеле, кет, кет. Көке туған күнің, бә әкел, бетті әкел. Бетті әкел. Атасының жаны, атасының жүрегі. Қайда? Тәте туған күнімен де. Айт, Айзере, тәте туған күніңмен де. Бетен сүйеу, бетен сүйеу. Бибия туған күніңмен де. Сүйеу. Ақте. Ақте, ақте. Сүйеу, сүйеу. Ананы бәрін сүйдік қосқан қызғанып. Пышақ әкел, тәтелері торт кесіп беріңдер әбидің туған күніне. Ал, Жака, туған күнің құтты болсын, Рабияның. Рабикош? Мынаны жаңа қияли ағасы сатып алыпты. Абикош, сенің туған күнің құтты болсын. Үлкен қыз бол, иә? Иә? Ата мен әженің үлкен тәтті қызы болып жүре бер, иә? Молодец. Нешеге толып жатсың? 3-ке толып. 5-ке де. 5-ке толып. Құтты болсын. Әке, бекті. Ана алайын деп тұр. Мама тура айтты. Тәте, құшақтап көтер екен. Түсіріп ал. Жаным, жаным. Жүрегі ғой әжесімен ата. Біздің құтты қонақтар. Сіздер де осындай немере сүйіңіздер. Алла қаласа. Сендер де осындайға жетіңдер. Түнімен бағайға отырыңдар, бүйтіп қазір туған күні болатын еді деп. Мектептің алдында күзетіп отырамын ғой. Маруся ұқсап Рабия. Келесі жылы бірінші классқа барады. Қарасаң, 11 ай. Айтты. Мен айтып отқан жоқпын. А бірақ ақбасқысы нешеде? Бұл 2-де. Жүре алмайды ғой, мен жолда жүретін болып қалдым. Мінезі ғалия. Копия бегас. Копия. Ойнамайтын ешкіммен. Екеуі шомылдырып туған күнге дайындаламыз. Алып қой, мынау керек қой дедің, маған қасынан бір қосып, маған мен алдайсың. Қасына бір қосып, мен алдаймын. 51-ге толасың ба? 51-ге. Мынау желінетін зат та. Мен айтамын, былтыр туған күн істеген жоқ, мен 51 жасым істеймін сен оған, а? А, дейді ғой. Ене сал. Алып келіп құтылдым ғой. Балдар жағын.